Алдағы уақытта футболдан облыс намысын Қыран, Мақтарал командалары емес, басқа команда қорғайтын болады. Ол үшін бүгінде тиісті жұмыстар жүргізіліп жатқан көрінеді. Облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасының басшысы берген ақпаратқа сүйенсек, өңірде жаңа футбол командасы жасақталып жатыр. Су жаңа құраманың аты Тұран даласымен байланысты болмақ. Сондай-ақ қайта құрылған өңірімізде спорт саласын дамыту мәселесі қайта қаралып жатыр. Тақырыпты әріптесім тарқатып айтады. Жаңадан жасақталып жатқан команда алғаш екінші лигада өнер көрсетеді. Кейін бір жылдың ішінде премьер лигаға өтеді деп күтіліп отыр. Ол үшін басқарма құрамаға мықты ойыншылар алуды жоспарлаған. Сонымен қатар жас футболшыларға да мүмкіндік беріледі. Ал облыстық команда үшін облыс орталығынан су жаңа стадион салынып жатыр. Бұйыртса құраманың негізгі ойындары сол алаңда өтетін болады. Тұран деген жақсы команда шығады бізден болашақта. Ол екінші лигадан бастаймыз. Сол биыл екінші лигада ойнаса, келесі жылы бірінші лига, соң ары қарай құдай қаласа сол команданы сол жаңа стадионда премьер лигадан сол Қазақстанның алдыңғы командалардың бірі болады деген ойдамын. Қолда бар мәліметке сүйенсек, қазір облысымызда 4664 спорт нысаны бар. 2 миллионнан астам тұрғыны бар өңір үшін аталған нысандар аздық етеді. Оның үстіне спорт кешендерінің біразы ескі, тіпті кейбір аудан орталығында орталық алаңдардың өзі тозған. Осыған орай биыл өңірдегі біраз спорт алаңдарын жаңғыртудан өткізіп, бірнешесін қайта салу жоспарланған. Және де жоғары спорт шеберлер мектебі салынады. Және де дәрігерлік дене тәрбие диспансер салынады. Білесің, сол теннис орталығы, гимнастика мектебі, және де ең соңында айтатыным, мына бүгін жаңа айтқан мүгедектерге арналған көпсалалы спорттық кешен салу жоспарланып отыр. Енді осы екі жылдың көлемінде осы айтылған спорт кешендерінің бәрі салынса, біздің Түркістан облысының спорты дамиды. Әрі біздің осы Түркістан қаласында Азияның жаңағы одан да үлкен халықаралық дәрежедегі үлкен жарыстарды қабылдауға біз мүмкіндігіміз болады. Егер өткен жылғы мәліметтерге мән берсек, былтыр облыс спортшылары спорттың 52 түрінен республикалық және әлемдік додаларда 492 алтын, 455 күміс және 419 қола медалға қол жеткізген. Ал бұқаралық спортты дамыту үшін 4000-нан астам іс-шара өткізіліп, оған 571 мың адам қатысыпты. Түркістан қаласынан Мақсұт Жарылқасын, Рулан Дүрстемов, Мұхан Мұратұлы,